Алып мегаполисті электр энергиясыз, жылусыз елестету мүмкін емес. Технологиясы толыққан смарт-қала Алматы бүгінде күн санап, дамып келеді. Шахар аумағы да жыл сайын кеңеюде. Осы күні Алматыда 3 жылу электр станциясы жұмыс істейді. Орталықтар смарт жабдықтарға толы. Ендеше бүгінгі бағдарламамыз ақылды қаладағы 2-ші жылу электр станциясын арналады. Мұнда қандай ақылды жабдықтар бар? Олар қалай жұмыс істейді? Алдағы 10 минутта біз осы сауалдарға жауап іздеп, тақырыпты тарқата айтатын боламыз. Тізгінші мен Өмір Әнуарбек, армысыздар, бұл ақылды қала бағдарламасы. Кәсіпорынның жұмыс істеп жатқанына 40 жылдан асты. Еліміздегі ең қуатты жылу электр станциясы саналады. Мұнда жыл сайын жаңа техникалар, инновациялық технологиялар енгізіліп жатыр. Ол жұмыстардың барлығы қала тұрғындарының игілігі үшін жасалуда. Станция жыл 12 ай тоқтамай жұмыс істеп тұрады. Мұндағы құрылғылар қалай жаңарады десеңіз, біртіндеп кезекпен ауыстырылып отырады. Жөндеу жұмыстары тек жаз айларында ғана жүргізіледі екен. 80 жылда бастап қосылды, бірден ол қуаты осындай болған жоқ. Біртіндеп қосылып отырды. Қазірдің өзінде, қазір былтыр жаздың кезінде 8-ші қазан қосылды іске. 8 қазан қосылды. Сонда ол 8 қазан бар, 6 шығыр бар. Шығыр дегеніміз ол турбина. Жаңадан қойылған компьютерлер жұмысты анағұрлым жеңілдеткен. Қызметкерлер саны да азайған көрінеді. Сол себепті пәрмен тек бір тетікше арқылы беріледі. Бәрімізде осы жерде сондай ескісінде жұмыс істегенбіз. Қазір міне олықта қаншадан барықтан қарап отыру үшін көптеген жаңағы құрал жабдықтарды ауыстырып жасап тұру керек. Мына жерде міне компьютер бар, монитор бар, проектор бар. Міне жалғыз ғана оператор отырады дағы, оның барлығын жаңағы қосатын қосқызып, өшіретін өшіткізіп, жаңағы қадағалап отырады. Жылу электр станциясындағы құрылғылар, пештер мен шығырлар жыл сайын жаңарып жатыр. Мұржаларға түрлі фильтрлар орнатылған. Ол ауаға зиянды заттардың таралуына жол бермейді. Осы күлді ұстайтын, соны оларды ұстайтындардың несі саны пайызы бұрын мысалы 89 пайыз болатын, 90, 87 пайыз болатын. Қазір ол 99-ды ондан 4 пайызбен жаңағы күлдеріңіз, жаңағы көмір жаңған деген күл деген шығады ғой. Соны күлде 99-ды ондан 4 пайызын ол барлығы ұсталынып отырады. Оның бары ауаға кетпейді, аспанға кетпейді, ауаға кетпейді. Орнатылған фильтрлер болашақта тағы жаңырмақ. Сөйтіп мамандар экологияға зиянды заттарды мүлде шығармауды көздеп отыр. Алып станция Алматы қаласы мен облысына керек жылу электр энергиясының 70% өндіреді екен. Станцияға салып жатқан қаражат өзін ақтайды дейді мамандар. Бұл жаңа құрал жабдықтарды қазіргі 8-ші қазанға ғана қойған жоқ. Олардың барлықтарын уже біраз жыл болды, ана бұрынғы ескі қазандарда сол жақ ұстайтын, күл ұстайтын жабдықтарды ауыстырып қазір. Сондай оның өзі де шығыны көп болса да, бірақ та анау экология деп отырғаннан кейін сондай шығынға барып отырмыз. Сондай-ақ, 2-ші жылу электр станциясындағы электроқозғалтқыштар да жаңарған. Бұрынғы қозғалтқыштар бір ғана қуат көзімен жұмыс істейтін болса, жаңасы бірнеше режиммен қызметін атқарады. Ол мысалы, бір суды тасымалдаған кезінде, қуаты енді мөлшерлеп айтқан кезінде, бір сағатта бір 100 киловатт кететін болса, ол су аз болса да көп болса 100 киловатт істей беретін. Қазіргі мөлшерде су азайса, оның несі жаңағы қуатты азайып, ол
50 киловаттен жұмыс істеу мүмкін, 20 киловаттен жұмыс істеу мүмкін. Оның өзі барлықтар жағы экономия беріп, оның өзі жағы барлықтарын жағы шығынды азайтуға соған қамқорлық жасайды. Станция сағатына 510 мегаватт электр энергиясын, 1176 гигакалорий жылы өндіре алады екен. Өзгеше айтсақ, өте қуатты орын. Себебі дәл біз тұрған жылу электр станциясы бір өзі Ақтау, Петропавл сынды қалаларды жылумен және электр энергиясымен қамтамасыз етуге қауқарлы. Орталықта жалғыз машинист барлық жұмысты осы мониторлар арқылы бақылап отырады. Мұнда пештің жағдайы, шығырлардың жұмысы, көмірді шашу процестері графика түрінде көрсетілген. Жерде қарайтынымыз жаңағы основной параметрлер жаңағы. Нагрузка котла, давление. Соған қарап отырамыз. Мынау бізде барабандағы уровеньді постоянно көрсетіп тұрады. Мына жерде басқа да приборлар бар, бірақ бұл постоянно негізгі параметр болған соң постоянно көрсетіп тұрады. Маманның сөзіне сенсек, жаңадан қойылған мониторлар жұмысты оңтайландырған. Бұрынғы басқару жүйесіне қарағанда, мұны пайдалану өте жеңіл әрі ыңғайлы екен. Бұл жақта бүкіл котелдің нелері көрсетілген схема бойынша, мысалы былай қарасақ, бүкіл котел міне біздің. Әр күлді шығару жұмысы, әр көмір берілу жұмысы, әр қалай көмірін қалай жанып жатыр. Қанша су беріліп жатыр, қанша пар кетіп жатыр котелдан. Мынау основной механизмдар, дымасостарың, дутевойларың істеп тұр, қалай істеп тұр, қанша процентпен, нагрузкамен істеп тұр, бәрін көрсетіп тұрады, осыған қарап отырамыз. Әр құрылғы орнатылған режим бойынша жұмыс істейді. Егер ақау болса, бірден мониторға белгі беріледі. Адам күші керек болған жағдайда машинист телефон арқылы хабарлайды. Сөйтіп білікті мамандар істен шыққан құрылғыны жөндейді. Пардың заданный температурасы бар, 550 градус ұстау керек. Сол үшін әжде бізде арнайы впрыскі деген қондырғылар орнатылған, температурасын реттеп отырамыз. Солай-солай мынаның бәрін. Әр подшипниктердің вибрациясы, әр подшипниктің температурасы бәрі көрсетілген. Сонымен қатар мамандар қағаз бастылықтан арылған. Бұрындары әр көрсеткішті журналға жазып жүрген болса, қазір электронды сақтау жүйесі іске қосылған. Ол барлық көрсеткішті өз жадында сақтайды. Мамандар ауысымды қабылдар кезде оларды тексеріп алады. Өзіме керекті не керек, соны қойып аламын. Мысалы, аварийный ситуация болса, основной задвижкаларымды қоямын осында. Қайсысын ашамын, қайсысын жабамын. Ал аварийный ситуация жоқ болса, режимыма қараймын, бәрін реттеп отыруға тырысамын. Екінші жылу электр станциясы қазіргі қалпына бірден келе қойған жоқ, бірте-бірте дамыды, кемеліне келді. Оған қоса технологиясы да толықтырылып жатыр. Мұндағы құрылғылар заман талабына сай етіп жаңаруда. Жылу және электр энергиясын өндіруде қандай да бір тың жабдықтар шығатын болса, дереу сатып алынатын көрінеді. Автоматизация дейміз. Автоматизация жағы, о жағда жүріп жатыр барлықтары. Ол біздің өзіміздің жағы кипи автоматика деген цех бар. Олармен бірге істеліп жатқан. Сонымен жаңағы электр цех деген бар. Олардың өздерің қолдарында да талай нәрселерді басқа жаңағы электр двигательдер қойылып жатыр. Соңғы 25 жылда еліміздегі түрлі салаға инновациялар енгізілді. Сондай жаңашылдық Алматыдағы екінші жылу электр станциясын айналып өтпеді. Мұндағы смарт құрылғылар ақылды қаланы жылумен және электр энергиясымен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Бүгін біз ақылды қаладағы жылу электр станциясының жұмысымен таныстық. Мұндағы смарт құрылғылардың мүмкіндіктерін бағамдап көрдік. Ендеше Алматы инновациялық дамыған смарт қала. Әзірге осы, ақылды қалада қайта кездескенше аман сау болыңыздар.